Жалғастырамыз. Президенттің әрбір тиынын қатаң бақылауға алып, оның талан-таражға түспеуін бұған дейінде бірнеше мәрте тапсырған. Өйткені қазына қаржысына қол соғатындар азаймай тұр. Дәніккеннен құныққан жаман. Мәселен, карантин кезінде жұрт қан жұтып жатқанда ақ жағалылар індетпен күреске бөлінген қаржыны жымқырумен әуре болған. Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы біраз былықты жайып салды. Халықтың қайғысына пысқырып та қарамайтын парақорлар тойғанын білмейді. Жұрт жұқпалы аурудан көз ашпай жатқанда құлқын қамын ойлаған. Олар індеттің өршіп тұрған шағында қомақты қаржы жымқырды. Пандемияға байланысты 100 қылмыстық іс тіркелді. Жартысына жуығы коронадағы дағдарысқа қарсы бөлінген қаражатты қолды еткен. Кейбір арсыз чиновниктер мен топ-менеджерлер заңнан да құдайдан да қорықпай лауазымының қалтасын толтыруға пайдаланып, жүйелі түрде пара алып, бюджет қаржысын жымқырды. Менің ойымша, өз халқының қайғы қасіретті арқылы баю, сатқындықпен адам өлтірумен тең. Жау жағадан алғанда бөрі етектен, халқын деттен еш жия алмай жатқанда Алматы мен Шымкенттегі модульдік аурухананың құрылысына бөлінген қаржы қолды болған, бірақ іс қозғалғанмен күдікті жоқ. Оған байланысты тиісті сараптамалар тағайындалған. Соның қорытындысы болған соң кінәлі адамдар заң түрде жауапкершілікке тартылады. Былтыр жазда ауру асқынып, жұрт дәрі таппай абдырап қалды. Іле-шала СК фармация басшылығына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ал бүгін сол күдіктінің кесірінен дәрігерлер коронавирус жұқтырған айтылды. СК фармация бойынша іс аяқталды. Бүгінде таныстыру жұмыстары жүріп жатыр. Күдікті бір адам ғана. Оның әрекеттерінің салдары денсаулық сақтау мекемелерінің қалыпты жұмысы бұзылып, дәрігерлер инфекция жұқтырды. Балық басына шірейді, пара берсе ала беретін бас жазаймай тұр. Былтырдың өзінде 210 шенді қылмысқа тартылған. Қай салада болмасын сыбайластық тамыр жайды. 722 адам сотталды, оның ішінде бір облыс әкімі, 4 өңір әкімінің орынбасары, 2 жауапты хатшы, 2 комитет төрағасы, 1 елші, 5 судья, 10 аудан әкімі мен олардың орынбасары бар. Бұған қоса 5 вице-министрге, 5 комитет төрағасы мен олардың орынбасарларына, сондай-ақ квазимемлекеттік ұйымдардың 5 топ менеджеріне қатысты қылмыстық істер тергеліп жатыр. Жиында Астана LRT-нің құрылысына бөлінген ақша туралы да айтылды. Бұл факт бойынша бірқатар лауазымды тұлғаға қатысты іс сотқа жолданды. Бірақ бұрынғы басшысы Талғат Ардан әлі іздеуде жүр. Айтпақшы, бұдан былай жұртым деп емес, құлқын деп жүретін шенділер жер сыпырып кетуі ғажап емес. Агенттік төрағасы ондайларды қоғамдық жұмысқа тарту арқылы жазалауды да қарастырып жатқанын жеткізді. Асима Нұрбайқызы, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.